Сәлем, достар! Мына қауынды жеген кезде тура мынандай қып, міне, түбіне дейін жеңіздер. Сонда ырыстарыңыз, нәсіптеріңіз молайып көбейеді. Себебі кез келген астың, кез келген тағамның ырысы мен несібесі түбінде болады. Міне, мынандай түбінде болады. Түгелін жесеңіздер, нәсіп те, ырыс та өз босағаларыңызда, өз шаңырақтарыңызда қалады. Бай боласыздар, бақытты боласыздар, ешкімге алақан жаймай, бай қуатты өмір сүресіздер. Осылай түбіне дейін жеу керек. Дәмді қауын екен мынау, тәтті қауын. Осындай лайфхак: бай болғыларыңыз келсе, тағамның түбін жеңіздер. Қуасың.